Кенеден келетін кеселден сақтаныңыз. Қостанай облысында көктем шыққалы кене шаққан 30-ға тарта адам медициналық көмекке жүгінген. Олардың 15-і 14 жасқа дейінгі балалар. Мамандар қауіптің алдын алу мақсатында даладан қансорғыш жәндіктер жинап, оларда қандай дерттің қоздырғыштары бар екенін зерттеуге шықты. Қостанай облысында биыл кенелер уақытынан ерте ояна бастады. Улы жәндік жыл басынан бері 27 адамды шаққан. Зардап шегушілер дәрігерге хабарласып, тиісті емдом қабылдаған соң құлан таза айыққан. Жалпы мамандар тұрғындарды сақ болуға шақырады, себебі кененің шағуы қауіпті дертке әкелуі мүмкін. Эпидемиолог мамандар осы жерге жылда мамыр айында келеді. Еріккеннен емес әрине, көк шөп үстінен жиналған кенелерден түрлі инфекция қоздырғыштарын анықтау мақсатымен. Негізінен жайылым кенелердің белсенділігі сәуір айының ортасында басталған. Кене шағып көмекке жүгінгендерден қауіпті дерт анықталған жоқ. Бәріне арнайы екпе жасалып, дәрігерлердің бақылауына алынды. Жоспар бойынша кенелерді жинап, кейін оларды облыстық зертханаға апарып тапсырамыз. Оларды кене энцефалиті, боррелиозына, яғни осындай ауруларға тексереді. Қостанай ауданы бойынша 4 адам шағымданды. Олардың барлығы медициналық бақылауда. Осы зертханада кенелерге жан-жақты зерттеу жүргізіледі. Өңірдің әр түкпірінен 1000-ға жуық улы жәндік әкелінген. Былтыр 11 000-нан астам сынамалар алынса, биыл жұмыс уақытша тоқтап тұр. Тез жүйелері энцефалитке, боррелиоз, кулихаратқа, тағы басқа зоноздық инфекциялық түрлеріне бізге Ресейден келеді. Қазір өздеріңіз білесіздер, екі ел арасында шекара жабық, болғасын қолданыста жоқ. Сондықтан біз оның нәтижесін бірден анықтай алмаймыз, алынған сынамалардың нәтижесін уақытылы бере алмаймыз. Мамандар кенеден қорғану үшін табиғат аясына шыққанда сақ болуға шақырады. Далада ашық түсті киімдер киіп, ал жәндік жабысқан жағдайда оны жұлып тастауға болмайтынын ескертеді. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24.